Саламатсыздар ма балалар? Дүниетану пәні 18-ші сабаққа келдік. Бүгін біз сақ патшайымы Томирис туралы түсінеміз, ұғынамыз және білеміз. Бұл Томирис киносы Қазақстанда түсірілген, сондағы бейне. Сақ патшайымы Томирис 18-ші сабақ. Бүгінгі тірек сөзіміз шайқас. Сен Томирис патшайым туралы білесің бүгін. Дерек көздерден Томирис туралы ақпарат іздеуді үйренесің. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде тіркеліңіздер, себебі мен дүниетану пәніне байланысты барлық сабақтарды жүктеп отыратын боламын. Ендеше кеттік. Томирис патшайым туралы не білесің? Сақ патшайымы Томиристің есімі тарихта қалды. Ол туралы тарихшы Геродоттың шығармаларынан білеміз. Патшайым ержүрек қолбасшы болған. 5 жасынан атқа мініп, садақ тартуды үйренген. Геродот былай деп жазады. Парсы патшасы Кир көп елді жаулап алды. Оны Азияны жаулаушы деп атаған. Кир сақтарды жауламақ болды. Ол ұлы далаға жорыққа шықты. Парсы патшасы Кир. Кир неліктен өзінің сақтарды жеңетініне сенімді болды деп ойлайсыңдар балалар? Бірақ ол сақ патшайымынан жеңіліс табады Кир. Себебі сақ патшайымы өзінің ержүрек және мықты сарбаздарының әскерлерінің арқасында Кир патшасының басын жерге домалатқан. Парсы патшасы Кир көп елді жаулап, ол Азияны жаулаушы атанғаннан кейін өзінің мықтымын деп өзіне сенімді болады, бірақ ол сақтардан ойсырата жеңіліс табады. Геродоттың айтуынша Томирис патшайым бастаған сақ әскері парсыларға қарсы шықты. Ауыр шайқаста Кирдің әскері жеңіліске ұшырады. Осылайша сақтар өз бостандықтары үшін күресіп, отанын жауларынан қорғап қалды. Қандай керемет, балалар? Неліктен сақтар парсыларды жеңді деп ойлайсыңдар, балалар? Осы сұраққа жаңа алдыңғыға ұқсас етіп жауап берулеріңе болады. Және оны дәлелдейтін 3 сөйлем құрап әңгімелеп бер. Бұл Томиристің аңызы болатын. Томирис тұмар патшайымы. Томиристің әскері өте мықты. Ол қаншама жауылды ақылдылықпен алды. Томирис көреген басшы бола білді. Сондықтан ол барлығын ұйымшылдықпен атқарып, сақтардың мықты екендігін, сәулелі, саналы екендігін дәлелдеген. Сақ патшайымы Томирис бұл суретте. Балалар, мына 3 тапсырма берілген бізге. Оның тірек сөздері Томирис, қалың әскер, қару, қалқан, семсер, садақ пен жебе, шошақ бас киім, салтанатты қамзол. Сурет бойынша Томирис пен сақ әскерін сипаттап айт. Екінші, сұхбат жүргіз. Сен Томиристен парсылармен шайқас алдында және шайқастан кейін не туралы сұрар едің? Саған Томиристің қандай қасиетін айт? Осы 3 сұрақ бойынша жеке-жеке жауап беріп көрейік. Дұрыс айтасыңдар. Енді менің нұсқама қараңдар. Сақ патшайымы Томирис өте қайсар еді. Оның қалың әскері өр рухты. Оларда садақ, қалқан, жебе және семсер болды. Олардың киімі де ерекше еді. Бас киімдері шошақ бөрікті болды. Ал Томирис ханшайым салтанатты қамзол киіп жүрген, балалар? Мына суретте дәл сондай. Және әскерлері де шошақ бөрікті киіп жүрген. Одан кейін Томирис ханша, сен соғыста парсы патшасын жеңетіндігіңізге сенімдісіз бе? Құпия болмаса тәсілдеріңізбен бөліссеңіз. Біз Томирис ханшайыммен сұхбат алып жатырмыз, ол өзінің жауабын береді. Одан кейін соғыстан кейін былай сұрақ қоюға болады. Сақ патшайымы, сақтардың сайын даласына жеңіспен оралдыңыз. Ендігі мақсатыңыз қандай? Томирис киносын көргендерің бар ма? Жарайсыңдар. Ол әкесінің қасында, соның садақ өнерімен, басқа да қазақ халқының
сақ тайпаларының өнерлерін үйренген. Сонымен оның қандай қасиеттері ұнайды? Оның сақ патшайымы досқа адал, дұшпанға қатал болған, өте қайсар, рухы бекем, қылыштасу өнерінің шебері, ақылы мен айласын қатар ұстанған. Біз нені үйрендік, балалар? Біз Томирис туралы мынандай ақпараттарды білдік. Бірінші, мықты, ер мінезді, қайсар екендігін. Томирис салтанатты қамзол киген. Томирис ол сақтардың патшайымы, және оның қалың әскері болған, айлакер, ақылды әскерлері болған. Сонымен соңғысы, парсы патшасы керді жеңіп, тарихта аты қалған. Келесі кездескенше сау болыңдар, каналыма тіркеліңдер. 19-шы сабақ міндетті түрде жарыққа шығады.